Жалпылама айтқанда біздің миымыз флешка сияқты құрылғы. Ата-анамыздың, туыстарымыздың, достарымыздың, жалпы қоғамның бағдарламаларын сіңіріп, жазып алып, осы өмір деп аталатын сахнада проекция қылып көріп жүрміз кішкентай кезімізден бастап. Ендігі рухымыздың нағыз мақсаты сол басқа адамдардың бағдарламаларын ысырып тастап, өзінің сара жолына түсу. Оны біз оянғанда ғана сезіне бастаймыз. Рух тек өзінің сара жолында болғанда ғана бақытты болды. Сондықтан біз мына ми деңгейінен жүрек деңгейіне түсуіміз керек. Бұл деген сөз мидың керек емес деген сөз емес, миды құрал ретінде пайдаланып үйрену керек. Бірақ басты компьютер, яғни квантты компьютер, мына жерде болу керек. Бір техниканы айтайын сіздерге. Айтыңыз былай деп: Құдайым, мен саған өзім арқылы өмір сүруге рұқсат еттім. Яғни құдайлық қасиетті ішіңіздегі ашасыз осы ниет арқылы. Бірден ашыла кетпес, мүмкін ашыла кетер, бірақ результатқа тәуелді болмаңыз. Ниет айттыңыз, ниет айтқаннан кейін басқа істерге көңіліңізді аударып, сол істеріңізді істеп жүре беріңіз. Яғни осы ниетке қадалып қалмаңыз. Яғни результатқа тәуелді болмаңыз. Сол уақытта ғажайыптардың есіктері ашыла бастайды. Және әрине осы техниканы жасап алдым, болды, бітті, жетілем деген сөз емес. Өз-өзіңмен жұмыс ешқашан бітпейді.